Бұл қазақстанға 1 триллион 27 миллиард теңге инвестиция тартылған бұл өткен жылдармен салыстырғанда 6 бүтін онан төрт пайызға аз қаражат мұндай ақпаратты индустрия министрлігі таратты сарапшылар бұған себеп елдегі парақорлық пен қаңтардағы оқиға дейді Ордал азия елдері ішіндегі шетелден тікелей инвестиция тарту бойынша көш бастап тұрған қазақстанға ірі бизнес өкілдері ақша салуды неге азайтты гүлназ сараптап көрді Бұл қазақстанға келетін тікелей инвестиция көлемі азайған екінші тоқсанда ол бес оннан миллиард доллар болды бұл өткен жылмен салыстырғанда 1.5 жарым миллион долларға сома ақштың сауда министрлігінің сайтында қазақстандағы инвест климаттың төмендеуіне қаңтар оқиға себеп болды делінген қаңтардағы ауқымды азаматтық тәртіпсіздік саяси және экономикалық тұрақтылық туралы алаңдатушылық тудырды содан бері президент тоқаев шетелдік инвесторларға қазақстан үкіметінің тұрақты инвест климатты қамтамасыз етіп барлық міндеттемелерін орындайтынын айтты дегенмен ақш министрлігінің пайымынша инвестициялық тартымдылықтың төмендеуіне әсер еткен бұл жалғыз фактор емес ресеймен шекара жағынан да экономикалық қарым қатынас жағынан да байланысын ескере отырып украинамен қақтығысы да қазақстанның инвестициялық климатына әсер етті деп есептейді ал отандық сарапшылар болса қаңтар оқиғасы инвест тартымдылыққа ондай қатты зардабын тигізе қоймады деп отыр ана қаңтардан сенімсіздік деген бар сенімділік деген бар Бүгін таңда біздің мемлекетке саяси сенімділік бар ол жағынан оларда күмән жоқ мына Мә... мәселе біздің жағы экономикалық саладағы сол көптеген кедергілердің бюрократтық кедергілердің туындауы сол үлкен сенімсіздікке әкеліп отыр саяси сенімсіздік жоқ деп айтуға болмайды тұрақтылық бар екенін білет, және басшымыздың да ә, тұрақты инвесторға қолдау қорғау білдіріп жатқанның барлығы ол естіліп жатыр ғой иә шын мәнінде қазақстанға келетін инвесторларға біраз жеңілдіктер қарастырылған олар инвестициялардың көлеміне мерзіміне және жұмыс орнына байланысты табыс жер қосымша құн салығынан және мүлік салығынан он жылға дейінгі мерзімге босатылған яғни гәп басқада боп тұр қазір біздің ә, шетелдің ә, тікелей инвестициямыз қысқарды неге қысқарды тағы да келген инвесторды біз әкелемізде министрлікке береміз министрлік алады да оны жаңағы өңірдегі бұл өңірдің программасы деп жаңағы әкімдерге жібереді әкімнен әкім өзі қабылдамайды да оны жаңағы бір ііі ә... төмендегісіне жібереді ол төмендегі да ол инвестормен жұмыс жасамайды ол одан тек жағы не пайда табамын иә мынадан сен ә... ақыр маған келдің ба бұ? ондаше былай дейді жағы жаңағы ортасына ыыы ә... маған долеңді бересің сөйтесің бүйтесің деп анау өмірінде ондай естімеген сөзді естіп қайтады осы жерден мінекей шошытып жібереміз дегенмен қазақстанда біраз жылдан бері жүрген инвесторларды жемқорлық шошытпайтын сияқты мүмкін әбден ет үйреніп алды ма қазақстандағы бизнесін 6 жыл бұрын бастаған уилл астон елде инвесторларға жасалған жеңілдік парақорлықты жеңеді деп отыр менің think... ойымша сыбайлас жемқорлыққа қатысты мәселе әлемнің барлық елдерінде бар қай юрисдикцияда болсаңыз да сыбайлас жемқорлық әрқашан болады деп ойлаймын шындығында мемлекет неғұрлым бизнес жүргізуді жеңілдететін болса сыбайлас жемқорлық деңгейінің төмендеуіне соғұрлым орасан зор ықпал етеді ал сарапшылар керісінше ресейлік компаниялардың қазақстан нарығына ойысып жатқанын айтты өйткені көрші елге салынған санкциялар ірі бизнес өкілдерінің кеңірдегінен қысып кеңетек жайып жұмыс істеуіне мүмкіндік бермей тұр биыл президент те өз жолдауында инвесторларға арналған біраз жеңілдіктерді айтты егер тоқаевтың тапсырмасы мүлтіксіз орындалса елдегі инвест ахуал артатыны анық гүлназ сайлауқызы сәулет атамекен бизнес